Бразилия халқы құрғақшылықтың зардабын тартуда. Рио-де-Жанейрода ауызсу тапшылығы басталды. Халықаралық сарапшылар 15 миллионнан астам тұрғыны бар 6 шаһарға гуманитарлық апат төніп тұрған ескертеді. Елде осымен екінші маусым қуаңшылық болып отыр. Рио-де-Жанейро халқы суды қоғамдық су таратқышпен жергілікті өзендерден алуға мәжбүр. Мамандар мұндай әдістің өте қауіпті екенін айтады. Себебі өзендерде су қоймаларының тартылуына байланысты ол тұрауындар қаптап кеткен. Ал билік өкілдері жағдайдың әлі оңалатынын айтып, халықты сендіруге тырысып отыр. Қоймалардағы су деңгейі әрине едәуір төмендеп кеткен, алдын ала байбалам салудың қажеті жоқ. Өйткені қазір жауын шашынның уақыты. Ол бірнеше айға жалғасуы мүмкін. Жағдай әлі де түзеледі. Алайда көптеген сарапшылар биліктің мұндай мәліметтерімен келіспейді. Олардың пайымдауынша жағдай бұдан бетер қиындайды. Қуаңшылықтың экономикалық және саяси зардабы да көпшілікті алаңдатып отыр. Ел аумағында шаруашылық алқаптары да құрғап, жарамсыз болып қалған. Кәсіпорындар жабылып, қайықтарда жалға беруден қалған. Көшеге шығып ереуілдеткен халықтың санында шек жоқ. Өйткені өңірде мөлшерден тыс суды пайдалануға шектеу қойылды.